Ресейдің ондаған қаласында кеше соңғы жылдардағы еңірі жаппай ереуілдер өтті. Жемқорлыққа қарсы акцияға қатысушылардың басым бөлігі Мәскеуде ұсталды. Ресей астанасында 850 адам ұсталған, ТАСС агенттігі ұсталғандар саны 500 деп көрсетеді. Мәскеуде ұсталғандар арасында Алексей Навальный және жемқорлықпен күрес қорының бас кеңсесінің барлық қызметкерлері бар. Жемқорлықпен күрес қорына қатысты тексеру жүргізіліп жатыр. Жексенбілік акция кезінде YouTube арқылы ғаламтор трансляция экстремистік әңгімелер айтылған болуы мүмкін. Оны сол уақытта 130 мың адам қараған. Петербургте 130, Макачкалада 140, Краснодарда 200 адам ұсталған. Эхо Москвы дерегінше 82 наразылық акциясына Ресей бойынша барлығы 60 мыңдай халық қатысты, арасында жастар мен жасөспірімдер көп. Беларусь астанасында наразылық акциясына қатысқан жүздеген адам тұтқындалды. Өткен сенбіде Минскте бірнеше ай ғана өмір сүрген Беларусь Халық Республикасының құрылғанына 99 жыл толуына орай ренжулі беларусьтер маршы өтуі керек болатын. Бұл акция тұрақты жұмысы жоқ азаматтардың мемлекетке 200 ақш долларына тең жарна төлеп тұруды міндеттейтін, арамтамақтар туралы президент заңын жоюды талап етушілер ақпан айының ортасында бастаған акциясының жалғасы болуы керек еді. Минскте оппозиция шеруі ел билігімен санкцияланбаған, ұсталғандардың қанша екені белгісіз. Бішкекте 25 наурызда парламенттің бұрынғы депутаты Садыр Жапаровты қолдап өткізілген митингке қатысқан 12 адам қамауға алынды. Бұл жөнінде Интерфакс ақпарат таратты. Митингтің белсенді қатысушылары бұзақылық, мүлікке зарар көрсету, билік өкілдеріне зорлық-зомбылық көрсету баптары бойынша қозғалған қылмыстық істерге қатысты тергеліп жатыр. Ол үшін арнайы тергеу тобы құрылған. Қақтығыс кезінде милицияның 5 қызметкеріне дене жарақаттары салынды. Митинг таратылғаннан кейін 105 адам ұсталған, соның 64-іне сот 2-ден 5 күнге дейін әкімшілік қамауға алу шешімін шығарды. 12-сі ескерту алған. Қалғандарымен профилактикалық әңгіме жүргізілгеннен кейін үйлеріне жіберілді. 25 наурызда Қырғызстан парламентінің экс-депутаты Садыр Жапаровты қолдаушылар Қырғызстанның арнайы қызмет ғимараты алдында Садыр Жапаровты босатуды талап етіп акция өткізді. Акцияға 500 адам қатысқан. Жапаров 2007-2010 жылдары Қырғызстан парламентіне сайланды. 2012 жылдың күзінде билікті күштеп басып алуға оқталған үшін сотталды. Соңғы уақыттары Жапаров Кипрде тұрған. Ол әлеуметтік желі арқылы еліне оралғысы келетінін айтып, жақтастарын наразылық акциясын өткізуге үгіттеген. Ирактың Мосул қаласының батыс бөлігінде үй жарылып, қирандылар арасынан 61 адамның мүрдесі шығарылды деп хабарлайды бұқаралық ақпарат құралдары. Хабарламада айтылғандай, үйді ислам мемлекеті лаңкестік ұйымның содырлары миналап, ал үйдің жертөлесіне тірі қалқан ретінде пайдаланбақшы болған қала тұрғындарын апарып қамаған. Бұған дейін қирандылар арасында 200-ден астам адам қырылған болуы мүмкін. Ал ғимарат америкашыл халықаралық коалиция әуе соққысынан құлады делінген болатын. Қазір коалиция мен Пентагон оқиғаны тергеп, бейбіт халықтың қырылуына не себеп болған және құрбандардың нақты санын анықтап жатыр. Бангладештің солтүстік шығысындағы Силхет қаласында қауіпсіздік күштері тұрғын үйде жасырынған исламшылдарға қарсы рейд өткізді. Рейд кезінде 2 дүркін жарылыстан кем дегенде 6 адам ажал құшты, соның 2-і полиция қызметкері. 40-тан астам адам зардап шекті. Операция ислам мемлекеті лаңкестік ұйымының құрамына өткен жергілікті топты жоюға бағытталған. Рейд кезіндегі жарылыстарды лаңкестер ұйымдастырды. Ақштың Огайо штатына қарасты Цинциннати қаласындағы түнгі клубтардың бірінде жексенбіге қараған түні белгісіз біреулер қарудан оқ жаудырды. Нәтижесінде бір адам қаза тауып, 15-і жараланды. Бұл жөнінде Associated Press ақпарат агенттігі хабарлайды. Полицияның дерегінше клубта демалушыларға қарсы оқ атқан 2 адам, 2-і де қашып кеткен. Құқық қорғау орган қызметкерлері оқиғаны лаңкестік деп мойындап отырған жоқ. Қылмыстың жасалуының себебі де әзірге белгісіз. Күдіктілер іздестіріліп жатыр. 2 жыл соғыс Йемен астанасы Санада 10 мыңдаған адам басталанға жиналып, Сауд Арабиясы бастаған араб елдері коалициясының Йемен қалаларына қарсы соққыларының жалғасып жатқанын наразылықтарын білдірді. Акцияға қатысушылар сананы бақылауда ұстап отырған Хусит повстанцы үкіметі қолдайтындарын білдірді. Осыдан бір күн бұрын хуситтарға тәуелді сот елдің тақтан тайдырылған президенті Абдураббо Мансур Хадиді өлім жазасына кескен болатын. Қазір ол Сауд Арабиясында бассауғалап отыр. Йеменде 2 жылға созылған соғыста барлығы 10 мыңнан аса бейбіт тұрғын қырылды. Миллиондаған халық босып кетті. Маңғыстау облысында Түркия мен Біріккен Араб әмірлігінен контрабанданың 3 арнасы анықталып, жол кесілді. Бұл жөнінде экономикалық тергеу қызметі хабарлайды. Ақтау халықаралық әуежайында Түркиядан 30 миллион теңгеден артық қаржыға алтын және күміс бұйымдар партиясын алып өтпек болғандар анықталды. Ұсталғандар қазақстандықтар, олардан 10 келіде зергерлік бұйым табылып тәркіленген. Сондай-ақ Біріккен Араб әмірлігінен су жолы арқылы 50 тонна тартатын көліктің қосалқы бөлшектерін заңсыз әкелген адамдар құрықталды. Барлық дерек бойынша тергеу жүріп жатыр.
Ақтөбе таза қала. Осындай ұранмен сенбіде қаладағы барлық мекеме кәсіпорын қызметкерлері қолдарына сыпыртқымен тырмалып көшелерді тазалауға шықты. Әр ұжым өзіне бекітілген учаскеде жұмыс жасады. Мәселен, облыстық қорғаныс істер департаментінің қызметкерлері Бөкенбай Батыр көшесі мен мал базарының аумағын тазартты. Сенбілік барысында жиналған күл қоқысты полигонға жеткізу үшін 30-дан астам техника жұмылдырылды. Сенбілік таңғы 9-да басталып түске дейін жалғасты. Жаңалықтарды сондай-ақ www.rikatv.kz сайтынан оқып көруге болады.